Сәлеметсіз бе оқушылар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. 78-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы жырнақ пен жалғау. Сабақтың мақсаты берілген сөзді сөз құрамына қарай талдай аламын. Дерек көздерден қажетті мәліметті табуды үйренемін. 57-ші жаттығу мәтінді түсіну болды. Қажымқан Мұңайбасов қазақтың атақты палуаны. Ол әлемнің бірнеше дүркін жеңімпазы. Қажымқан 14 жасында саудагер байға жалшы болады. Қыс мезгілі. Бірде бай оны ат шанамен шөп алып келіп жұмсайды. Қайтар жолда қар қалың болып, ат шананы қарта алмай зорға бөледі. Қажымқан шананы адамен бірге өзі сүйреп алып келеді. Қазақтың бесалығы кітабына. Қажымқан туралы басқа да мәліметтерді энциклопедиядан біліп ал. Қарамен жазылған сөздердегі жұрнақ пен жалғауды ажырат. Қажымқан Мұңайтпасұлы қазақ халқының тарихындағы тұңғыш кәсіпқой палуан. Барлық ғұмырын күрес өнеріне арнап, көп елдерде өнер көрсеткен. Қазақтардың ішінен медаль алған атақты спортшы. Орасан күштің иесі. Күрестің бірнеше түрінен әлем чемпионы болған. 54 елде жарысқа қатысып 48 медаль алған. Саудагер түбірі саудагер жұрнақ. Жалшы. Жалты бір шы жұрнақ, шамамен, шамат бір мен жалғау. 58 жаттығы сөйлемдерді көшіріп жаз. Қажымқан қазақтың атақты палуаны. Ол әлемнің бірнеше дүркін жеңімпазы. Әр сөйлемдегі қарамен жазылған сөздерді сөз құрамына қарай талды. Палуаны, түбірі палуан, ы жалғау. Жеңімпазы, түбір жең, ін жалғау, бас жұрнақ, ы жалғау. 59 жаттығы өлеңі жатқа жаз. Палуан ау, палуан, әдіскерсің алуан. Жекпе жекке шығасың, қайсың бұрын шығасың, Тұрысбек Еділбаев. Қарамен жазылған сөзі сөз құрамына қарай талда. Палуан сөзінен бірнеше жалғау жалғап айт. Палуандар, палуан, палуанды, палуанмен, палуаннан, палуанда, палуаннан, палуанға. Әдіскерсің түбірі әдіскер, жұрнақсың жалғау. 60-шы жаттығу жұмбақты оқып шешіп табамыз. Ойыңды бұзсаң, күш қылып, тоқтатады ыстырып, жауабы төреші. Шешімдегі сөздің қосымшасы жұрнақ па әлде жалғау ма? Төреші сөзіне жалған қосымшасы шы жұрнақ. Шығармашылық сөз 61-ші жаттығу тәжірибе жаса. Кітап сөзіне пен, қана қосымшаларын жалғап көр. Қай сөздің мағынасы өзгерді неліктен деп ойлайсың? Зерттеу барысында түбір сөзге жұрнақ жалғанса, сөз мағынасы өзгеретіне көзіңді жеткіздің. Түбір сөзге жалған жалғау сөз бен сөзді байланыстыратынын тәжірибе арқылы байқадық. Кітап сөзіне пен алып, қана қосымшаларын жалғадық. Кітап пен бұл сөзді қосымша жалғау, кітапхана сөзінде бұл қана жұрнақ. Орта келе қосымша жұрнақ пен жалғау бұл екі өрнек жалғау жалғағанда сөздің мағынасы өзгермейді, ал жұрнақ жалғаған кезде мағынасы өзгереді.